Қайырлы күн. Бала тілі бал дейміз. Ал сол кішкентай балапандарымыз татулық пен бірлікті сөз етсе, оның тәтті тілі мен қылығы адамзаттың жүрегін елжірететіні сөзсіз. Арман балабақшасының балалары отаным оттан да ыстық дейді. Бүгінгі таңда Талдықорған қаласында 28 мектепке дейінгі мекеме жұмыс жасауда. Оның 12-сі мемлекеттік болса, 12-сі жекеменшік балабақшалар. Біздің балабақша Сара Алпысқызы Назарбаеваның идеясымен дүниеге келген, өзін-өзі тану бағдарламасының мектепалды даярлыққа арналған және ересек тобына арналған оқу әдістемелік кешендерін құрастырушылардың бірі болып табылады. Бұл бағдарламамен біз 2003 жылдан бері қарай жұмыс жасап келе жатырмыз. Өзін-өзі тану бағдарламасы қазақ халқының адамгершілік құндылықтарды үйрету бағытындағы рухани бағыттағы тәрбиесін ары қарай жалғастырушы, ұштастырушы деп айтуға болады. Өзін-өзі тану бағдарламасының мақсаты мен міндеті бізге өте жақын. Ол өйткені біздің тамырын тереңнен қазақ халқынан алып жатыр деп айтуға болады. Осы 2003 жылдан бері қарай жұмыс жасап келе жатқал бері, нәтижесінде көріп отырғанымыз біздің балаларымыздың мейірімділік, қайырымдылық, тәртіптілік, ұқыптылық, адалдық, еңбекқорлық, шыншылдық сияқты нағыз адамға тән қасиеттерінің дамып қалыптасуында деп айтуға болады. Сонымен қатар өзін-өзі тану бағдарламасына біздің ата-аналарымызда ерекше үлкен ықылас білдіріп сабақтарына қатысуға тырысады. Олар өздерінің кішкентай балаларының адамға қиын болып көрінетін адами құндылықтарды өз ойыменен, өз жүрегінен шығарып түсіндіргенін көрген кезде тіпті талайларының көздеріне жас та келіп жатады. Телевидениеге түсу үшін арнайы ақ көйлектері мен ақ жейделерін киіп келген бүлдіршіндер өзін-өзі тану оқу әдістемесіне дайын сыңайлы, бірақ балалардың камера алдында қобалжып тұрғанын ескере кетейік. Сендер сондай бүгін әдемісіңдер. Ендеше бәріміз Ермек Өтетілеуұлының отан деген тақпағын айтып берейік, иә? Иә. Менің артыма қайталайсыңдар. Отан әркім анасындай. Отан әркім анасындай. Қастерлейді бағалап. Қастерлейді бағалап. Үйткені отан баласындай. Үйткені отан баласындай. Бізді өсіре даялап. Бізді өсіре даялап. Отан деген ата мекен. Отан деген ата мекен. Отан деген туған жер. Отан деген туған жер. Отан ана. Отан ана. Отан үлкен. Отан үлкен. Қазақстан туған ел. Қазақстан туған ел. Отыра қойыңдар. Балалар, отан деген сөздің мағынасын қалай түсінесіңдер? Отан деген біздің ана шешеміз. Отан деген біздің аға бауырымыз. Отан деген біздің үлкен астанамыз. Отан деген біздің туған жеріміз. Отан деген атамекен. Отан деген тау тасымыз. Талдықорған қаласындағы нөмірі 45-ші Арман балабақшасының тәрбиешісі Сандуғаш Төлеген қызы отан оттан да ыстық деп аталатын бүгінгі тақырыпты кеңінен ашу үшін интербелсенді тақтаны пайдаланып, балаларға ата-аналарының отан жайлы пікірлерін тыңдатты. Сондай-ақ бұл бүлдіршіндерге кіндік қан тамған жер Қазақстан Республикасы туралы да біраз мәліметтер айтылды. Қазір ақпараттар мол болып жатқан заманда адамдардың арасында қатыгездік, мейірімсіздік, бір-біріне деген селқос қараушылық көбейіп кетті. Бұл бағдарламаның да өзінің негізгі ерекшелігі деп айтуға болады. Адами құндылықты бала бойына сіңіру. Тәрбие бар, тәрбие баланың кішкентай кезінен бастап бірге келіп жатады. Бірақ та арнайы имандылыққа тәрбиелеу, адамгершілікке тәрбиелеу мәселесі қалып қалады десек те болады. Осы сәтте бізге өзін-өзі тану өзінің көмегін ұсынып, мінекей балаларды рухани тұрғыда оның шынайы адамзат етіп өсіруге, оның өзінің мен деген сезімін қалыптастырып тәрбиелеуге және кез келген жақсылық болсын, жамандық болсын, сол адамның өзіне байланысты екендігін түсіндіруге мүмкіншілік беріп отырған бірден бір бағдарлама. Көбінесе өздеріңіз білесіздер, қазіргі жалпы қоғамда
мысалға әсіресе жас ата-аналар өздерінің балаларына, мысалы балалары келіп, кез келген бір жағдайда мен осылай досыммен ұрсыстым, ол мені итеріп қалды дегенде, сен неге отырып қалдың, сен де оны итеріп қал деген сияқты теріс кеңестер беріп жатады. Ал енді осы өзін өзі тану пәнінде тек қана балаларға ғана мектепке дейінгі мекемелерде емес, сонымен қатар ата-аналарда, жалпы тәрбиешілерге, пән мамандарын бәрін бірлестіре отырып, осындай ақыл кеңестер беріп, балаларыңызды мейірімділікке, бір-біріне деген жақсы қарым-қатынастылыққа тәрбиелеуге бағыттайтын кеңестер беріліп отырады. Бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзі отанды сүйу отбасынан басталады дейді. Бұл сөздің мағынасы неде жатыр? Дұрыс айтқан халқымыз. Отан отбасынан басталады. Біз отбасы мүшелері бір-бірімізді сыйлаймыз, бір-бірімізді қорғаймыз, бір-бірімізді аялаймыз. Е? Отбасыны, отанды сүйу міне осыдан басталады. Біз де өскенде отанымызды не істейміз? Қорғаймыз, аялаймыз, иә? Көркейтеміз, гүлдендіреміз. Міне отанды сүйу отбасынан басталады деген сөздің мағынасы осыда екен балалар. Және де тәрбиеші әлі оңы мен солын танымайтын ойын балаларына ертегі оқып берді. Ал өзін өз тану жобасында көрсетілген әрбір әңгіме не ертегінің өз айтар ойы балаға берер тәлімі бар. Үшілестері, ал енді айтыңдаршы, ханның ұлдары отанын қандай, өздерінің отанына қандай қызмет көрсетті? Үлкен ұлы кім болды? Әскер. Әскер қолбасшысы болды, я? Ал, екінші ұлы? Құрылысшы. Құрылысшы не істейді балалар? Зәулім, зәулім, әдемі, әдемі сарайлар салады екен, я? Ал, кенже ханда да? Кітап, кешке шейін оқи береді. Оқымысты болған екен, я? Ертеден кешке дейін кітап оқиды екен, я? Ал енді айтыңдаршы, кімнің арқасында ханның әскері жеңіске жетті? Кенже ұлы. Кенже ұлы не істеді? Кітап оқыды. Кітап оқыды, иә? Не істеді? Тілдерін білді. Иә, жаудың тілін, жаңағы дәстүрін біліп, не алып келді? Жаудың қағазын алып келді. Иә, әскері қай жерде орналасқанын, соның жоспарын алып келді, иә? Міне кішкене ұлының білімділігінің арқасында ханның әскері не істеді? Жеңіске жетті. Осы ертегіні балалар шағын сахналық көрініске айналдырды. Әр қайсысы хан баласы болып жауап берді. Сендер болашақта қандай қызмет етесіңдер? Мен болашақта президенттің көмекшісі болғым келеді. Мен болашақта мұғалімнің оқуын оқып, балаларға білім беріп, өз отаныма үлесімді қосқым келеді. Мен болашақта суретші болғым келеді. Әдемі суретке салып, өз үлесімді қосқым келеді. Мен болашақта атбасшының оқуын оқып, дәмді-дәмді тамақтар пісіріп, өз еліме үлесімді қосқым келеді. Мен болашақта мұнайшының оқуын оқып, Өз отаныма қызмет етем. Мен болашақта ұшқышының оқуын оқып, елімді, жерімді қорғағым келеді. Жарайсыңдар балалар, сендердің армандарың керемет екен. Ал енді айтыңдаршы, осы армандарың орындалу үшін сендер болашақта не істеулерің керек, қандай болуларың керек? Тәртіпті. Мықты. Жақсы. Білімді. Жақсы. Шымбақты. Абайды. Ақылды. Апайды тыңдау керек, иә? Тіл алғыш дейді оны. Еліміздің бірінші ханымы Сара Алпыс қызының өзін-өзі тану рухани адамгершілік жобасын түбегейлі жүзеге асыру үшін ең алдымен ұстаз мықты болу керек дейді Алмагүл Омарова.
Кез келген нәрсені адам өзінен бастау қажет деп ойлаймын. Сондықтан да өзін өз тану бағдарламасының мұғалімі өзгеге қоятын талапты ең алдыменен өзіне қою керек. Бұл жағдайда бізге Бөбек ұлттық сауықтыру орталығында ұйымдастырылатын ағартушылық семинарлар, білім жетілдіру семинарлары үлкен көмек береді. Бұл жерге келген әрбір педагог осы курстардың нәтижесінде өзін өз танудың қыры мен сырын түсінуге, оны өзін өзі тәрбиелеп алдыменен өзінен өткізіп барып балаға қалай көрсетудің жолдарын үйренеді. Сондықтан да өзін өзі тану пәні бойынша біздерде әрбір балабақшаларда тек қана арнайы мамандар ғана жұмыс істемейді, сонымен қатар шығармашылық топтар да жұмыс істейді. Бұл шығармашылық топтар көбінесе ата-аналарға жаңағы бала тәрбиесіндегі өзін өзі тану пәнінің элементтерін ала отырып, күнделікті өмірде пайдалануға, оның жаңағы беретін пайдасын, жаңағы баласының одан алар мол екендігін түсіндіре отыратын семинарлар, шығармашылық топтар осындай семинарлар жүргізеді. Балалар, біз не жасадық? Қандай газет шығарды? Менің отаным Қазақстан. Ал енді әркім өзі қай жерде түскен, кіммен, не істеп жүрген, кім айтып бере алады маған? Мен Астанада бәйтеректің үстінде қолымды салып тұрмын. Жарайсың. Так, кім айтады, келе қоямысың? Бәрің айтасыңдар, бере қоямысың. Мен әкем, мен анам шеуеріміз таулаға бардық. Таулада ойнадық. Не істедіңдер? Не ойнадыңдар? Балонмен сырғанадық. Шаңғымен сырғанадық. Тамаша, өте тамаша. Не мынау? Гүлдің суретін. Гүлдің суретін тағда? Ағаштың суретін. Ағаштың суретін. Үш таудың суретін салдық. Тамаша, жарайсың. Отыра ғой. Мен табиғатын сурет салдым. Қалың ағаштар қайтте жатыр. Ағаш өсті. Шөптер жасыл. Жасыл шөптер. Әдемі? Әдемі гүл. Күн шығып тұр, бұлттар. Міне балалар, өздерің әкелген суреттермен менің отаным Қазақстан атты газет шығардық, я балалар? Өзін өз тану пәнінің жалпы мағынасына келетін болсақ, ол жаңағы ең алдымен кішкентай бүлдіршіндердің жүрек тәрбиесіне үлкен мән беретін мазмұнды пәндердің бірі болып табылады. Жүрек тәрбиесі дегеніміз адамның болашақта өмірге деген көзқарасы, адамның болашақта бір-біріне деген қарым-қатынасы, өзінің тұрып жатқан жеріне, айналасына, ата мекеніне, жалпы ата-анасына деген үлкен құрметін білдіруін, болашақта осы сезіммен өзінің отанына деген адамгершілік қасиетін сыйлауы, еңбек етуіне көп әсер етеді. Бүгінгі сабақта біз не туралы сөйлестік балалар? Отан туралы сөйлестік, иә? Отанды не істеуіміз керек екен? Отанды сүюіміз керек екен. Тағы да қадірлеуіміз керек екен. Тағы да қорғауымыз керек екен. Мінекей балалар, біз отанымызды сүюіміз керек екен, қадірлеуіміз керек екен, иә? Қорғауымыз керек екен. Ал енді отан туралы қандай тақпақ білесіңдер? Көп аузынан түспейтін отан деген немене, оның тұлға түскіпін достым білген келеме, отан сенің атанан, отан достым бауырын, отан өлкен астанан, отан ауылдан ауылым. Жарайсың. Тамаша, өте тамаша, Назгүл. Ал айта ғой. Отан жерім, отан суым, отан қуатын әр берет, отан ұрам, отан туым, отан нәгіл. Мен оның күнін сүйем, түнін сүйем, ағынды өзен асқа тау гүлін сүйем. Мен оның құдыр етті үнін сүйем, мен оның қасы етті тілін сүйем. Отан, отан, бәрінен де бейер еке мен оның мәңгілікке сүйіп өтем. Ең бірінші бақытым халқым менім, соға бері ойымның алтын кенім. Ол бар болса, мен бармын. Қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менім, ал екінші бақытым тілім менім. Тас жүректі тілімнен тілім дедім, кей кезде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен тілім дедім. Түңілмедім. Түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан жерер. Кім мықты десе біреу отан жерер. От сөнгенде жалғанда жан барсың ба? Ойланбай-ақ келді ақыл оттау менен. Тамаша. Ал енді отан туралы кім мақал мәтел біледі?
Айтағы. Отан үшін суға түсе батпайсың. Отан отқа түсе жанбайсың. Ой, тамаша, не деген керемет. Отан оттан да ыстық. Өскелең ұрпақтың парасатты, ибалы, ізетті әрі мейірімді болуына бағдар болып жүрген өзін өз тану пәні өміршең. Ол өз құндылығын жоймайды, дейді сала мамандары. Бұл бүлдіршіндер ертеңгі еліміздің болашағы, ал олар бүгіннен бастап өнеге мен өсиетті тыңдай білсе, ел ертеңі жоспарлы болатыны айқын. Келесі аптада амандықпен жүздесейік.